өзім білен нәрсе болғанын аңлай алмайм. Бірінші қарашқа барысы дәйбәт тісілі. Аспирантураға оқырға кірдім. Шымда вазифамны көтерерге ерелер. Әмін қабанына шәр кейіп білен. Мен бір неде керекмей. Бірінші қарашқа сүйін әсігін әбетінді барысы да майлап қына қойған кібік. Әменім үйімді бекленіп кіне отырасым келе. Бір нәрсеге көңілім бармай. Себебін әліге шақылы бүтінде яңламын. Не үшін жұлай болды? Сіздің сөзлеріні тыңлағаш, тұрмышығыз сіздің оқу һәм іштен генә тұра деген фикір туа. Кішінің бір әйбірі яқшы келіп шықса да, ол аңа ғына бәйлі болырға тиіш түгіл. Кішінің бит яқыннары да бар. Аларға қарата жауаплылық хисі де болырға тиіш. Сізге ярдәм қолы сузушы, яки тірек болушы кішілерінің барлығы турында әйтмәдігіз. Сізні дусларығыз білен, ғымымен кішілер білен аралашу қызықсындырмай. Іш шунда ки, сіз ұзақ уақыт қанағатсізлі хисі білен яшисіз. Әлігі хислеріні жібермеші, башқа көрінішке иқтибарны юнелту ауыр болашақ. Тұрмыш карьера білен гіне шикленмей, бигректе хатын қыз ішін. Хатын қызда ярату, һәм яратылу хисе булуы мөһим. Сездә депрессия халәте булу, күңелегездә бушлык булуга бәйле. Хатын-кыз хисләр белән яши. Ул аларны кемгәдер бүләк итә һәм җавап итеп алады. Рәсми эшкә килгәндә анда минимум хисләр һәм кагыйдәләр белән эшләргә туры килә. Сез эшегездәге кагыйдәләр белән яшәп, шуның хәтле аргансыз. Хәтта күңел хисләрен бер кемгә дә бирә алмыйсыз. Эшегезгә сезнең йөрәгегез түгел, ә сезнең профессиональ тәҗрибәгез кирәк. Һәм сезгә хисләрегезнең кыйммәтен белүче кеше кирәк. Күптән түгел үземнең якын кешемнең үлеме турында ишеттем. Ә минем бер күңел кылымда сілкінмәді. Хатта көзімнің бір-біртік ешті тәгерімеді. Сватырымда бекленіп кіне отырасым келе. Бір қоя шығасым да, бір кім білен сілешесім де келмей. Өзімді бітіней қарамы менді. Біліп балы ризықларғына ұшап ерім. Шымда яқшы вазифа тағдим етелер. Әмі мұнды кәйфім білен нәрсегәдір ерішірмін деп ойламын. Ғымымен аралашасым да, өз хәлімні де бір кімге аңлатасым келмешін ки мені аңламай ашақлар. Шымда да ял алдым. Бүгін де шул, ертеге де шул. Нәрсәдір өзгәрір деп күтмейм де. Білмейм алға таба нәрсә болар. Бір нәрсә керек ме? Бар тек өзіімде елап қына отырам қойшақ. Бу хәлегез табигаттан бирелгән ябык булуыгызга бәйле. Ә менә рухи кыйммәтләрне дөрес кулланмавыгыз хәлне авырайтырга мөмкин. Кеше үзен бу дөньяда ниндидер бер оешманның хезмәткәре, укытучы яки студент, кемнеңдер хатыны яки баласы итеп хис итәргә тиеш түгел. Кеше үзен онытмыйча тормышның барлык рәхәтен тоеп яшәргә тиеш. Ашык булган кешегә тормышта яшәүе күпкә җиңелрәк. Чөнки ул төгәл белә, кемгә һәм кайчан хисләр белән уртаклашырга, кайдан илһам алырга, ничек яраткан эш белән шөгыльләнергә. Үз тәҗрибәсеннән чыгып калганнарны да илһамландыра белә. Әгәр ул бер генә әйбер белән шикләнеп, иғтибарны бер генә тарафка юнәлтсә, хезмәт эшчәнлеге кимүе гаҗәеп булмаячак. Кеше робот түгел, ә хисләр белән яшәүче җан иясе. Хәтта роботлар да батареяга мохтаҗ. Кешеләр турында әйтәсе дә юк.
Тұрмышта нәрсе тілегеніңіз турында ойланыңыз әлі. Сіз өзіңізді кім боларак көресіз? Үш күндерін ұнатып, ял етіп алыңыз. Нәрсе ұшы сізге шуның білән шығырләніңіз. Бәлкі сізнің балашақ қиялығызны шынға ұшырасығыз келедір. Илхам шығанақларын ізләп қарағыз. Сәләмәт яшәуре үшін алып барығыз. Иләрігізді аят қам хадислер оқығыз. Әлігі көрінішлер үйігізіні бәрекет білән тулыландырашақ. Дин білімі алығыз. Мүслимәләр білән аралашығыз.